Ассалому алейкум, қадырлы көрермен, Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде анықтаймыз хабары. Көктемнің бір күні жылғазық. Қазір дала қосында еңбек қызу жүріп жатыр. Күні кеше өңірде негізгі дақыл күріштен себу науқаны басталды. Биыл сыр брендін баптауысы қалай болмақ? Жалпы салада қандай күрмеулі мәселелер бар? Бүгін соны тікелей эфирде анықтаймыз. Алдымен студия мейманымен таныстырып өтейін. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы басшысының орынбасары Әпетов Ерсұлтан Амантайұлы. Ерсұлтан Амантайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Шыны керек, қазір енді көктем шыға, бірнеше жылдың жүзі болды. Шаруалардың басты алаңы, егіске қажетті судың тапшылығы. Енді күні кеше дала қосында қызу тірлік басталып, дән себу науқаны жүргізілді. Биылғы ахуал қандай, су тапшы болмай ма? Шаруалар қанша гектар алқапқа негізгі дақыл екпек? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Я биылғы жылы Сырдария өзеніндегі су шаруашылығының күрделі болуына байланысты бізге Қызылорда облысы бойынша биылғы егіске 3-5 миллиард текше метр су беріп, сондай лимит белгіленді. Енді біздің облыс бойынша 187 мың гектар жерге егін егілетін болады. Негізгі дақыл күрішті 78 295 гектарға егетін боламыз. Біз кеше өйткені былтырғы осындай кезеңде 3-8 миллиард текше метр су берілген болатын, 89 мың гектардың үстінде күріш дақылы негізгі дақыл егілген болатын. Биылғы жылға судың енді аз болуына байланысты 78 мың гектар, 10 мың гектардың үстінде біз азайтып отырмыз. Өйткені ол артық егіп жатса, ол кезде өздер үшін, шаруалар үшін үлкен қуаңшылыққа ұшырауы мүмкін, су жетпей қалуы мүмкін. Оған енді артық егілген жағдайда оған енді қанша тұқым кетеді, қанша жанар жағармай кетеді, техника, адам күші деген сияқты. Одан сол белгіленіп берген мына су шаруашылығы мекемесімен келісімшартқа отырады шаруа қожалықтар, егіншілер. Сөйтіп сол шаруашылық ротацияны сақтай отырып, сол 78 295 гектарға күріш негізгі дақылы егілетін болады. Ерсұлтан Амантайұлы, енді судың жайы белгілі. Енді шаруашылықта судан бөлек тағы да мәселелер бар ғой. Қазір енді жерді баптау да оңай емес. Тыңайтқыш, мынау минералды тыңайтқыш, дизель отыны жеткілікті ма биылғы науқанды сәтті жүзеге асыруға? Иә, биылғы жылға енді осы егінді егуге 7800-дей ауыл шаруашылық техникалары жөндеуден өтіп, техникалық байқаудан өтіп, қазір кірісіп кетті. Енді біз арзандатылған жанар жағармай 12900 тонна арзандатылған жағармайды біз жаңа операторлар арқылы алып беріп отырмыз. Тыңайтқыштарда бізде 63 мың тонна тыңайтқыш қажет, облыс бойынша соны қазір толығымен алып бітті. Тұқымы да барлығы жеткілікті. Бізде кеше негізінен осы наурыз айынан бастап негізі жоңышқа себу, подсеп беру и бидай сондай жұмыстар басталған. Кешегі 15-нен бері қарай ішінара осы күріш дақылы егілді. Кеше енді аймақ басшысының қатысуымен Сырдария ауданы Нағ Ілиясов ауылы Мағжаника жеке шаруашылық серіктестігінде алғашқы дән себу рәсімі өтті 24 сәуір күні. Сол жерде семинар кеңес өтті, сол жерде де осы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Мына айтылып жатқан жаңағы судың аз болатындығы жөнінде шаруаларға и әртараптандыру мақсатындағы жұмыстар жүргізуге. Қазір енді шыны керек күрішті егу күрмеулі мәселеге айналғанымен негізгі дақылдың бағасы жаман емес. Осы реттен алғанда енді экспорттық әлеует қалай болып жатыр? Ішкі нарықпен қатар сыртқа экспорттау мәселесінде қандай жаңашылдықтар бар? Әрине, өздеріңізге белгілі, былтырғы жылдан бастап осы күріш дақылының жаңа бағасы көтерілді. Дәл қазіргі кезде орташа баға 459 теңге болып тұр. Бұл енді шаруалар үшін үлкен экономикалық жағдайының дұрыс болуына, енді еткен еңбек жаздай осы көктемнен бастап алатан жаздай күзге дейін сол қашан қырманға құйылғанша қамбаға сол шаруалардың негізгі жұмысы сол еткен еңбектерінің маңдай терлерінің жемісіне қарай ол жаңағы баға көтеріңкі болып тұр. Жаңа айтып отқан 459 теңге көлемінде болып тұр. Бұл шаруалар үшін үлкен қуаныш. Өйткені жаңағы айтып отқан
жанар жағармайдың да бағасы жоғары, тыңайтқыштардың да бағасы жоғары, ол барлығынан қаржыға кеп тіреледі ғой. Сондықтан биылғы жылда сол жақсы өнім болады деген үлкен сенімдеміз. И экспортқа байланысты осы күріш дақылының енді сорттары бар ғой бізде. Бізде егілетін 7 сорты бар. Сол біз мынау Белоруссия, Ресей, Монголия мемлекеттеріне, Иракқа дейін сол экспорттап жатырмыз. Енді қазіргі таңда жасыратын жоқ, шаруалардан жиі істейтін мәселе осы тұқым табу да қиынға соғады дейді. Жоғары сапалы тұқым табу. Бұл ретте енді қандай ғылыми ізденіс болып жатыр өңірде? Жаңа сұрыптарды енгізу ісі қалай жүзеге аспақ? Енді біріншіден шаруалар үшін сол дәнді жерге тастағаннан бастап сол күтім керек. Балаға қарағандай қарап, ол негізгі дақыл жа күрішке келетін болсақ, ол су үнемі судың астында тұрады. Суды бір нормада беріп отыру керек. И оған жақсы өнім алу үшін удобрение тыңайтқыштарды беру керек. Дер кезінде суды тартатын уақытысы болады, мысалы дер кезінде тарту керек болады. И сол негізгі несі жаңағы тұқымына байланысты болады. Жаңа айтып өткен тұқымы бізде енді өзіміздің сыр сұлуы деген бар, маржан деген өзіміздің сорттар, одан қоса ресейлік сорттар янтар, лидер, маршал деген сорттар. Енді кейінгі кезде кеше мынау жаңағы патриот, яхонт, виконт деген сорттар алып келіп жатыр. И сол шаруалар көріп жатыр, аз мөлшерде егіп көріп, оның өнімділігі қандай. Мына суды аз 10 күн болса да су жаңағы күрішке аз қажет ететін. Суға төзімді. Иә, төзімді. Енді басқа күріштің кез келген түрі ол 100 күннен кем тұрмайды судың ішінде тұратын жаңағы дақыл болғандықтан. Сондай сорттарын қарастырып жатыр. Одан бөлек енді Түркия мемлекетімен екі сортың қазір біздегі Ыбырай Жақаев институтында ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол да тиімді жағы бізге жаңағы тиімді болатын болса, сол сортты да біз жаңағы шаруашылықтарға ектіріп, сол өнім алуға жұмыс жасайтын боламыз. Ол биыл жүзеге асуы мүмкін ба, әлде келер жылдың еншісінде күнде ма? Биыл зерттеледі, келер жылдың еншісінде, иә. Енді сыр өңірі осы ақкүрішпен танылған аймақ қой, дей тұрғанмен соңғы кездегі ахуал енді әртараптандыруға да көңіл бөлуге әкеліп жатыр. Бұл енді уақыттың талабы. Осы бағытта қандай шаралар жүзеге асырылып жатыр өңірде? Дұрыс айтасың, сен Сырдария өзеніндегі судың қай кезде қалай келуі белгісіз ғой. Сондықтан көрпеңе қарай көсіл дейді қазақта. Судың келген мөлшеріне қарай суды аз қажет ететін дақылдардың гектарын көбейтіп, енді күрішті де мүлдем екпей қоюға да болмайды. Өйткені біздің географиялық жағдайымыз бізде тұзданып кету, жер сортаңға айналып кетеді. Сортаңға айналып кету, тұзданып кетеді. Ол инженерлік жүйеден шығып қалуы мүмкін. Сондықтан да біз күріштің гектарын ғана азайтамыз да, оның орнына жаңағы суды аз қажет ететін дақылдар, майлы дақылдар, содан кейін мал азықтық дақылдар, көкөністі егуді біз жолға қоямыз. Биылғы жылға мысалы қазір таңғылтыда жеке шаруашылық серіктестігі мынау Шелі ауданына 800 гектарға жүгері егейін деп жатыр. Ол үлкен көлемде, келешегі 3000 гектарға дейін жеткізем деп отыр. Ол тамшылатып суару арқылы бір жағы суды үнемдейді, екінші жағынан енді әртараптандыру ертең оның өнімділігіне экономикалық қандай пайдасы қалай сол күзге қарай өзінің нәтижесін беретін болады. Ерсұлтан Амантайұлы, бізге берілген эфир уақыты аяқталуға жақын екен. Енді соңғы сауалдарымды қойып үлгерейін. Енді аймақ басшысының бастамасымен осы соңғы 1-2 жылдың бедерінде тұрғындарға дайын жер телімдері беріліп, егін егуге жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл бағытта биыл қандай шаралар жүзеге аспақ? Енді аймақ басшысы биыл 3-ші жылы енді бізге ауданда тапсырма беріп, сол жер ашып беріп, бізде қазір биылғы жылға 5542 отбасыға 3179 гектарға биылға жерге сұраныс жасап, сол ашып беріп жатыр. Бұндағы мақсат әлеуметтік маңызы бар азықтарды қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, сол картоп, пияз, сәбіз, асқабақ, көкөністерді сондай нелерді егіп алса халық ел. Бір жағы жаңағы магазинге, дүкенге барып, болмаса базардан барып сатып алғаннан гөрі өз есігінің алдына, болмаса ашып берген жерге егіп, аяқ су келіп тұр, барып тұр. Оған шаруашылықтың сол елдегі азаматтар көмектесіп, жерін ашып беріп, дайындап беріп отыр. Сол жерге тек егіп алса,
өнім өзіне, қармақ бер деген дүние ғой бұл енді. Иә, бір жағы балаларын өзінің жанұясында балаларын еңбекке баулу, бір жағы өзінің экономикалық жағдайына тиімді ғой. Сатып алғаннан көрі. Бізге берілген уақыт тәмамдалған екен. Қым-қуыт тіршіліктің арасында саңылау тауып, ақпарат бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Еңбектеріңіз ретті болсын. Қадірлі көрермен, бұл анықтаймыз хабары болатын. Амандықта жүздескенше.